Сәлеметсіздер ме балалар? Сабағымызға қош келдіңіздер. Сабағымыздың тақырыбы геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысы. Мақсатымыз геометриялық прогрессиялардың n-ші мүшесін, алғашқы n мүшелерінің қосындысын есептеу формулаларын, сипаттамалық қасиетін білу және қолдану. Олай болса балалар, геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысын есептеу формуласын қорытып шығарайық. Сонымен біз геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысы Sn тең болады. B1 көбейтілген 1 минус q-дің n дәрежесі бөлінген 1 минус q-ға тең екенін білдік. Және q тең емес 1-ге болу керек. Формуланы мұқият дәптерімізге жазып алайық. Жақсы балалар. Енді еселік үлкен бірден болған жағдайда геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысын табу үшін келесі формулаларды қолданған ыңғайлы екен. Дәптерімізге мұқият жазып қояйық. Жақсы балалар. Сіздер осы формулаларды қолдана отырып, есептерді сәтті шығарады деген ойдамын. Олай болса, бірінші тапсырма. Сәйкестігін тап. Берілген геометриялық прогрессияның алғашқы 5 мүшесінің қосындысын және еселігін табыңыз. Бұнда кестеде еселік және алғашқы 5 мүшесінің қосындысы берілген. Сәйкестікті орнатамыз. Және алдымыздағы формулаға мұқият назар салып отырайық. Тамаша балалар, сіздер сәйкестікті дұрыс, жақсы орындады деген ойдамын. Ендеше біз тапсырманы қаншалықты дұрыс орындағанымызды мына дескриптор арқылы бағалап өтейік. Геометриялық прогрессияның еселігін табады. Геометриялық прогрессияның бірінші мүшесін табады. Геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысын табу формуласын қолданады. Және алғашқы 5 мүшесінің қосындысын табады. Тамаша балалар. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Тапсырмада геометриялық прогрессияның алғашқы 6 мүшесінің қосындысын табуымыз керек. Егер бізге тізбектің 3-ші және 5-ші мүшелері белгілі болса, бос орындарды мұқият, дұрыс толтырайық. Және міндетті түрде формуланы назарға алайық. Балалар, сіздер сауатты, дұрыс, ұқыпты, қатесіз орындап жатыр деген ойдамын. Балалар, сіздер осы тапсырманы қаншалықты дұрыс орындағандарыңызды мына дескриптор арқылы бағаласаңыздар болады. Геометриялық прогрессияның еселігін табады. Геометриялық прогрессияның бірінші мүшесін табады. Геометриялық прогрессияның алғашқы 6 мүшесінің қосындысын еселік минус 2-ге бірінші мүшесі 3 болған жағдайда табады. Геометриялық прогрессияның алғашқы 6 мүшесінің қосындысын q тең 2, b1 тең 3 бойынша табады. Жарайсыздар балалар. Сіздер қатесіз формуланы қолдана отырып, дұрыс шығарды деген ойдамын.
Келесі тапсырма. Менен саған, сенен маған әдісі бойынша орындайық. Егер геометриялық прогрессияның алғашқы 4 мүшесінің қосындысы берілсе, және еселік белгілі болса, онда осы прогрессияның бірінші мүшесін табуымыз керек. Олай болса, балалар, геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысын есептеу формуласынан b бірінші мүшесін табуды қорытып шығарайық. Сіздердің білімдеріңіз алдыларыңызда тұрған дескрипторлар арқылы бағаланатынын ұмытпаймыз. Жақсы балалар, олай болса, сіздер мына жауаппен сәйкестігін тексеріңіздер. Яғни біздің жауабымыз 8-ге тең екен. Тамаша балалар, өте жақсы шығарып отырсыздар. Сонымен, бүгінгі сабақта геометриялық прогрессиялардың енші мүшесін, алғашқы n мүшелерінің қосындысын есептеу формулаларын, сипаттамалық қасиетін білдік, және есептер шығаруда қолдандық. Олай болса, біздің бүгінгі сабағымызды мына рефлексия арқылы білімдеріңізді бағалаңыздар. Бүгінгі жұмысыма ризамын. Менде барлығы дұрыс болды. Менде қателер болды, бірақ мен өз ісіме ризамын. Мен теориялық материалды білем, бірақ мен практикалық жұмыста қиналдым. Маған қиын және түсініксіз болды. Біздің бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, сіздердің назарларыңызға рахмет дегім келеді. Сау болыңыздар балалар.